Баршаңызға сәлем. Мен бүгін сіздерге осындай дастарханның сәнін келтіретін әдемі пончиктің жасалу жолымен бөлісемін. Сіздер де дайындап көріңіздер. Керемет дәмді болып шығады. Ол үшін алдын ала дайындап алған ыдысымызға жылы сүтті құямыз. Үстінен қант саламыз. Шым-шым тұз саламыз. Бір ас қасық дрожж саламыз. Барлығын жақсылап бір келгі араластырамыз. Бір тал жұмыртқа қосамыз. Бөлме температурасында сармайды саламыз. Барлығын жақсылап бір келкі масса болғанға дейін араластырып аламыз. Міне енді алдын ала дайындап алған ұнымызды електен өткізіп салатын боламыз. Міне барлық ұнды осылай салып алдық. Енді жақсылап бір келгі етіп илеп шығасыздар. Міне бізде қолға жабыспайтын орташа жұмсақ қамырымыз дайын болды. Енді осылай бетін жауып 1,5 сағатқа көтерілгенше қойып қоясыздар. Міне біздің қамырымыз көтеріліп дайын болды. Енді пончикті жасауға кірісеміз. Енді осылай оқтаудың көмегімен бір келкетіп жайып аласыздар. Бір жері қалың, бір жері жұқа болып қалмасын. Осылай әдемілеп жайып алыңыздар. Міне осылай барлығын дөңгелектеп бір келкетіп кесіп аламыз. Енді ортасын осындай торттың насаткасымен кесіп алдым. Сіздерде осылай дөңгелек кесуге арналған заттармен кесіп алсаңыздар болады. Міне осылай барлығын кесіп дайындап алдық. Енді тағы да 15 минутқа бетін жауып көтерілгенге қалдырсаңыздар болады. Міне осылай майымызды қыздырып алдық. Жай отта жақсылап пісіріп алатын боламыз. Міне осылай бір жағы қызарғаннан кейін екінші жағын аударып осылай асықпай пісіріп алыңыздар. Шикі болып қалмасын, жай отта пісіріңіздер.
Міне біздің осындай әдемі пончиктарымыз дайын болды. Енді осы пончиктің бетіне жағатын шоколадты дайындаймыз. Ол үшін шоколадқа сармайды қосып, су моншасында ертіп аламыз. Араластырып тұрыңыздар. Міне осылай шоколадымыз жақсылап ертіп алдық. Енді осыған пончиктің бір бетін толығымен батырамыз. Осылай барлығын батырып дайындап аламыз. Өздеріңіз пончиктің бетін әдемі көріну үшін қалауларыңыз бойынша әсемдеңіздер. Мен осылай әсемдедім. Сіздерге қалай немен әсемдеген ұнайды, солай әсемдесеңіздер болады. Барлықтарыңыз осылай дайындап көріңіздер, өте дәмді. Видео ұнаса лайк басып, пікір қалдырып, арнама тіркеліп кетіңіздер. Баршаңыз бай бақытты болыңыздар.